Ескіше 1890 жылы 25 желтоқсанда дүниеге келген. Егер туған інісі Мұртаза Шоқай көрсеткендей 1937 жылы 52 жаста болса, 52 жаста болса, олында 1885 жылы болып шығады. Германияда түрк эмиграциясына байланысты материалдар жеткілікті, біраз бөлігі оны әкелінген жоқ. Көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, 21 жыл эмиграцияда болған күрескер тұлға, Мұстафа Шоқайдың өмір жолы мен отбасына, туған күні мен мұраларына қатысты тың деректер әулет бағдарламасында.